Алматы арнасында таңғы студия, біз тікелей эфирімізді ары қарай жалғастырамыз. Құрметті көрермен, бүгін бізде қонақта ипотекалық кеңесші Мақпал Мақсұт. Ал Мақпал, қайырлы таң. Бетпердеңіз шешсеңіз болады маскаңызды. Рахмет. Шайдан алып отырыңыз, жаңа жарнама барысында Мақпал айтып қойды, енді қобалжып тұрмын, не істейім деп. Не істегенде емін еркін отыра беріңіздер, өйткені бүгінгі біздің талқылайтын мәселеміз ең басты мәселелердің бірі үй болу, баспаналы болу. Ал енді Алматы жастары бағдарламасынан бастап, ең басты сұрақ, Алматы жастары бағдарламасы ары қарай жалғаса ма, жалғасын таба ма? Алматы жастары жылына екі рет болады. Биылғы жылы өтінімдер қабылданды. 31 мартпен бітті қабылдау. Енді оның шешімі 15 күннің ішінде шығады. Яғни бұған кімдер қатыса алады? Алматы қаласында жұмыс істейтіндер. Жоқ дегенде 6 ай несі бар, жұмыс бар. Белгілі бір категорияға кіретіндер ол жерде отбасы банкінде, яғни Алматы жастары сайтында бәрі көрсетіліп тұр. Культура, білім, денсаулық деген сияқты. Және де бұл жерде прописка биылдан бастап алып тастады. Ең жақсы прописка керек емес. Бұрындары 2 жыл прописка міндетті түрде болу керек болған. Яғни 2 жыл прописка және де осы Алматы қаласында жұмыс істеу керек болған. Енді қазір Алматы облысында да пропискасы болса да, Алматы қаласында жұмыс істесе, допустим, мұғалім, онда ол қатыса алады. Және де 35 жас аралығында болу керек. 35-ке дейін болу керек па? Жоқ, қоса. Мысалы, 35-те болсам мен, мен қатыса аламын. 36-та қатыса алмайсың? 36-та қатыса алмайды өкінішке орай. Қысқаша шарттары 10%-бен алады. Первичка, вторичкадан да, яғни жаңа салынған. Жеңілдігі болады, иә? Иә, мысалы 15 миллионға үй алатын болса, 1,5 миллионын салады депозитіне, және де 10%-ын салады, және де 5%-пен алады. Яғни жылдық проценті 5%. Бұның ең жақсы несі первичка, вторичканда ала береді. Мысалы шаңырақ бағдарламасында тек қана жаңа салынған үйлерден алынатын болса, бұл жерде жаңа салынған үйлерден де, және де қожайыны бар үйлерден де алылады. Бұл тиімді ме бұл бағдарлама? Бұл өте тиімді. Бұл аренда емес, бұл ипотекалық үйлер. Бұл өте тиімді. Анау, ең басы сіздің жаңағы жұмыс орнынан сіздің қаражатыңыз жайлы, айлығыңыз жайлы бір. Иә, ең басы жұмыс істеу керек. Сол, аха. Анықтама болу керек. 6 айлық, иә, табысы болу керек, иә. 6 айлық. Яғни 6 ай жұмыс істеу керек қой Алматы қаласында. 3 ай істесе ол кісі уже қатыса алмайды. Мақпал ханым, қазіргі таңда біз естіп жатырмыз, әйелдерге арналған Умай бағдарламасы жарыққа шыққалы жатыр. Әлде шығып қойды ма? Бұл бағдарламаның ерекшелігі неде, және де бұған кімдер қатыса алады? Бұған тек қана жұмыс істейтін әйелдер қатыса алады. Бұл жерде жаста шектеу жоқ. Бұл жерде жылдық пайызы 12%, көбірек. Шыны керек, өте көп. Мысалы, шаңырақ бағдарламанда 5% болса, бұл жерде 12%. Бұл жерде де Алматы жастары сияқты бірінші деңгейде первичка, вторичкадан да ала береді. Енді қазір бәрі түсінеді, первичка, вторичка деген сол деңгейде де ала береді. Яғни, бұл жерде егер де сіздің зарплатаңыз 200 мыңнан асатын болса, сіз 20 миллионға үй алатын болсаңыз, соның 20% құюыңыз керексіз. 200 мыңнан төмен болса, зарплатаңыз 100 мың болса, онда сіз мысалы 20 миллион үй алатын болсаңыз, мысалы 10% құясыз. Сондай бұлардың плюстар бар. Енді бұл әлі нақты бекітілген жоқ, бұны отбасы банктің сайтында, кәдімгі өзінің инстаграм каналдарында толық шығады. Предположительно осындай. Бәркелді, енді ең басы өзіңіздің айлығыңызға байланысты, айлығыңызға байланысты сіз сол нені төлейсіз. Ал ең жас ипотекалық үй алу үшін ең аз бір шектеулер бар шығар, шектеулер жалақыда қанша болу керек, мысалы айлығы қанша болу керек үй алу үшін? Сондай бір не бар мысалы? Әр бағдарламада әр қалай. Мысалы, Умайға келейік. Енді Умайда бақыт отбасы мейлі. Ал бақыт отбасына келсек, ол жерде шектеу бар. Мысалы, ол жерде үште бір ең төменгі күнкөрістің айлық бар ғой, 34 мың теңге. Содан үште бірден асып кетпесе, 106 мың теңгеден асып кетсе, әрбір отбасына шаққанда. Мысалы, екі әйелі, мысалы, мамасы, баласы, толық емес отбасы ретінде кезегінде тұр делік. Ол кісінің зарплатасы 300 мың болса, ол бақыт отбасына қатыса алмайды. Шекте осы неде бар, шаңырақта және бақыт отбасында бар. Неге 306 мың болса, неге қатыса алмайды? Қатыса алмайды, өткен себебі бұл төменгі топтағы, жоқ, төменгі деп айтуға дұрыс емес енді.
көмек ретінде жалақысы аз отбасыларға арналған бағдарлама ғой. 300 мың болса, ол яғни басқа бағдарламаға қатыса алады. Бұл жинай алады деген сөз. Ал енді бақты отбасында бұл айлығы төмен отбасыларға көмек ретінде мемлекеттен ұсынып отырған бағдарлама. Сондықтан бұлардың зарплатына шектеу қойылған жалақыларына. Мысалы, 1/3 ең төменгі күнкөріс деңгейінен асып кетпеу керек. Мысалы, айта өттім ғой, екі мамасы бар, баласы бар, толық емес отбасы ретінде үй кезегінде тұр. Олардың зарплатасы, мысалы, 106 мыңнан аспаса, онда ол қатыса алады бағдарламаға. Демек, сол мемлекеттен бір көмекке мұқтаж деген өзінің бір сипаттамасы болу керек. Егер де 300 мың болса, демек, ол кісі өзімен өзі күнін көре алады деген сөз. Иә, басқа бағдарламаға қатысу керек. Яғни енді бақты отбасында бұл жерде көп балалы аналар, толық емес отбасы және де мүгедек баланы тәрбиелеп отқан жандар қатыса алады. Яғни бұл сол көмекке мұқтаж отбасы, үйін мысалы 100 мыңмен жинау мүмкін емес қой, соларға арналған былай айтқанда бағдарлама, мемлекеттен берілген бағдарлама бақытты отбасы. Мақпал ханым, қазіргі таңда барлығымызға белгілі үйдің бағасы өсіп жатыр. Осы баға өскені бағдарламаларға әсерін тигізе ме? Бағдарламаға қазіргі уақытта қатты әсерін тигізіп жатқан жоқ деп айта аламын. Өткен себе даже 7-20-25 болсын, қайбір 7-20-25 бағдарламасын айта кетсек, ол жерде тек қана жаңа салынған үйлерден ала алады. Қай ЖК-ға бармасаңыздар, бәрі однокомнатный, двухкомнатный үйлердің бәрі уже алынып кеткен, сатылып кеткен. Соған қарағанда, білмеймін, қазіргі мына пандемия кезінде ма елдер үйіндегі ақшасын бәрін жинап үй алып отқан сияқты. Бірақ шынымен баға қымбаттады, дегенмен үйлер сатылып жатыр, алынып жатыр. Жоқ, иә, ол енді бір комнаталық, екі комнаталық үйлердің барлығы бұл коммерциялық көзқарастағы өздерінің бір нелері, мақсаттары бар ғой, сол себепті барлығын алдын ала сатып алып қояды. Оны қоя беріңіздер жарайды коммерцияны. Біз мына үйсіз жүрген жастарға келейікші. Енді осында қазіргі таңда үйсіз жүрген жастар өте көп. Алайын десе, жаңағы бағдарламалардың шарттарын білмейді, иә, дұрыс бағдарламаларды таппайды өздеріне лайықты. Енді сондай жастарға сіз қандай кеңес берер едіңіз? Бірінші мынау болу керек, екіншіден мынау, үшіншіден мынау деп. Қанша жастан қатыса алады осы сіздердің бағдарламаларыңызға? Бағдарламаға Алматы жастарына ма? Алматы жастарына жұмыс, қалай жұмысқа тұрады? 18 жас. Иә, 18 жастан болсын, сол мысалы білім саласына жататын болса, мұғалім болып жұмыс істейтін болса, 6 айлық табысы болса, ол кісілер уже қатыса алады деген сөз. Ең басты Алматы жастарында бұл жеке жылжымайтын мүлік тіркелмеу керек. Қандай да бір бағдарламаға қатыспас үшін. Яғни үйленген, әйелінде отбасы, әйелінде үй болса, ол кісі қатыса алмайды. Өткен себебі жа әйелінде үй бар. Яғни 5 жыл қандай да бір бағдарламаға қатыспас үшін мемлекеттік бағдарламада 5 жылдан астам ешқандай үй тіркелмеу керек өзінде және отбасында. Соны ескеру керек. Және де мен айтарым, әрине ол ақша жинау, амал болса депозит ашу, қандай да енді отбасы банк қой қазіргі уақытта жинақтаушы банк ретінде. Депозит ашу, соны тұрақты түрде салу, 50% я болмаса бағдарламаларға қатысып үй алу. Енді бәрі жұмыс істемейді ғой қазір, бәрі мұғалім мемлекеттік қызметкер емес, бәрі бюджеттік организацияға жатпайды деген сияқты. Енді оларға не айтамын, мысалы тек қана жинау. Мысалы, отбасы банкте 3 жылдан жинау. 50% жинап, 5 жылдан кейін, 3 жылдан кейін үй алуға болады. Тағы мынандай бір сұрақ. Дақылықты подтверждать етпей, табысты көрсетпей. Иә, міне, осы табысқа байланысты тағы да бір сұрақ. Егер де мысалы біздің кейбір жақындарымыз бар, таныстарымыз бар, мынандай жаңа тұрақты жұмыстары бар, бірақ олардың айлығы ресми түрде берілмейді. Ресми түрде берілмейді, бірақ ақшаны табады. Енді сондай адамдарға бірақ демек зейнетақы қорына ақша құймайды. Демек сол ақшаның барлығын өзім алады. Осындай кісілерге қалай бір осындай бағдарламаларға қатысса болады? Бағдарламалар бар ма? Бағдарлама отбасы банкінен берілетін 50-50, яғни сол 50% жинап, 3 жылдай жинап, егер де ол доходын көрсете алмайтын болса, тек қана сондай ғана. Басқа қандай да бір ипотека алу үшін біз мынаны ғана ескеруіміз керек. Бізде ең соңғы 6 айға айлық жалақы қажет. Яғни 10% пенсионный фондқа аударылып тұру керек тұрақты түрде. Яғни ол юридически неден болу керек? ИП-дан, ТО-дан болсын, тіптен болмаса енді біреудің жалдамалы жұмыскері болып, тоға, мысалы, ИП-ға, индивидуальный предпринимательдерге, мысалы, соларға жұмысқа кіріп деген сияқты. Енді бастықтарымен келісіп те жатады, кішкене айлығымды көтеріп берсеңіз, мен осындай бағдарламаға қатысып отырмын. Қағаз жүйесінде ғана ғой. Қағаз жүйесінде ғана, иә. Түсінікті, түсінікті. Енді
Құрметті көрермен, кеңестерің барлығы сіздерге жарады деген сенімдеміз, үміттеміз. Енді сіздерге тілеріміз баспаналы болыңыздар жақын арада. Мақпал ханым, сізге тілейтініміз осылай күліп, ойнап, жарқырап жүре беріңіз, деніңіз сау болсын, күніңіз сәтті өтсін. Сіздерге де рахмет. Рахмет.